Электр өрісінің әсерінен екі валентті мыстың оң иондары катодқа қарай, ал екі валентті қышқыл қалдығының теріс иондары анодқа қарай қозғалады. Амперметр элемент ішінде тоқ пайда болғанын көрсетеді. Иондар қарама-қарсы бағыттарда өте баяу қозғалады. Қозғалыс жылдамдығы шамамен минутына бірнеше миллиметр болды. Катодпен түйіскен әрбір мыс ионы одан екі электрон алған соң катод бетінде электрлік бейтарап мыс атомы қалады. Анодта өтетін процестер күрделірек, сондықтан олар химия сабақтарында қарастырылады.